Жақында гуманитарлық техникалық колледжінде арнайы оқу кабинет ашылды. Осының арқасында оқу орнында автомеханик мамандығын меңгеріп жүрген студенттер теорияны өндіріспен ұштастыруға мол мүмкіндік алып отыр. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Арнайы оқу кабинеті дуалды білім беру жүйесі аясында гуманитарлық техникалық колледжде бір ай бұрын ашылған. Мұнда сабақта теорияны тыңдап болған соң тәжірибелік түсін студенттер теледидар арқылы бақылап ойларына тоқып отырады. Автомеханик мамандығын меңгеріп жүрген екінші курс студенті Алексей Диабольд қазірден ақ мұндай оқыту әдісінің тиімді екенін сезініп үлгерген. Для нас очень важна связь теории с практикой. Оқыту сынымының ашылғаны жақсы болды. Қазір біз теорияны оқып, кейін станциядағы жөндеу жұмыстарын өзіміз жасайтын боламыз. Оған қоса шеберлер білмеген жерлерді түсіндіріп отырады. Оқу кабинетінің жұмысы колледж жанындағы техникалық қызмет көрсету станциясымен тікелей байланысты. Қазіргі кезде тәжірибелік жағын студенттерге 7 автомеханик маман үйретіп, әр тәлімгерге жекелей бағыт-бағдар беруде. Шеберлік сынымының арқасында студенттер теориялық білімдерін тәжірибемен ұштастыруға мүмкіндік алады. Дуалдық оқыту жүйесі кәсіптік техникалық мамандықты меңгерген түлектердің қызметке орналасу мүмкіндігін арттырады. Өйткені олар толығымен жұмыс берушінің талаптарын орындай алады. Колледж директоры Александр Мерк оқу кабинеті мен техникалық қызмет көрсету станциясынан тұратын орталықта іс тәжірибеден өткен студенттер біліктілігін арттырып, еңбек нарығында сұранысқа ие болады дейді. Президент. Ел экономикасын дамыту үшін білікті және бәсекеге қабілетті мамандар қажет. Оқу орнын аяқтаған маман жұмысқа бірден кірісіп кету үшін оқу үрдісі мен тәжірибені қатар жүргізуі тиіс. Елбасымыз 2020 жылға дейін техникалық және кәсіптік білім беру орындарының 50%-ында дуалдық оқыту жүйесі енгізілуі қажет деп айтқан болатын. Біз мемлекет басшысының тапсырмасы аясында жұмыс істеудеміз. Бүгінде гуманитарлық техникалық колледжде 12 техникалық мамандық бойынша 1000-нан аса студент білім алуда. Бақытсыз Вақасов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.